Бүгін театр сахнасында Түркменстаннан келген ұжым ескексіз қайықпен махаббат мұхитында атты шығармасын қойды. Спектакль желісі махаббат оқиғасын баяндайды, салт-дәстүр мен дала заңын көрсеткен қойылым көрермен көңілінен шықты ма? Толығырақ келесі бейнесюжетте. Махаббат пен сүйіспеншілік осы жолдағы ғашықтар күресі, жастарға кездескен қиыншылықтар, қатыгездікті, қорқақтықты, зұлымдықты жеңген кейіпкерлер. Пьеса желісі осылай өрбейді. Спектакль оқиғасы Түркменстан президенті Гурбангулы Бердімұхамедовтың «Түркменстан ұлы жібек жолының жүрегі» атты кітабынан алынған. Шығарма авторы қос ғашық Зохре мен Тахирдің махаббатын көрсетеді. Әртістер 6 ай дайындалыпты, 15 актер ойнайды. Қойылымды тамашалуға келген көрермен жылы қабылдады. Большое счастье, что в нашем городе уже во втором... Міне, Маңғыстау сахнасына 5 елден келген театр ұжымдары өнер көрсетуде. Өте керемет. 5 ұлттың мәдениеті мен театр өнерін және әртістерінің актерлық шеберлігін тамашалауға мүмкіндік алдық. Әр қайсысының орны бөлек. Түркменстан әртістері қойған пьесада декорация керемет. Ескі заманға енгендей әсер қалдырды. Кемене атындағы Мары мемлекеттік драма театры Қазақстанға алғаш рет келіп отыр. Өнер ордасының құрылғанына 80 жыл болған. Театр репертуарында түркімен, орыс, кеңеш және шетел драматургтерінің туындылар бар. Бұл фестивальге келгенімізге қуаныштымыз, ұйымдастырушыларға рахмет, өзге елдің әртістерінен үйренеріміз және көрсетеріміз көп. Қандай шебер ойнайтын мықты әртістер бар. Өте қуаныштымын. Атындағы Мары мемлекеттік драма театры 1938 жылдың... Түркменстан әртістері фестивальдің ашылу салтанатында қызыл кілеммен жүріп өтті. Қазақстан достықтың елі, халқы қонақжай, жүздері жылы дейді. Құдды бір Түркменстанда жүргендей сезіндік деп қуаныштарын жасыра алмады. Әйгерім Ашықбаева, Дүлбан Нұрбай, Ролан Әметұлы, Каспий Ақпарат.